президент Қасым-Жомарт Тоқаев Владимир Путиннің шақыруымен кеше кешке Ресейге ресми сапармен барды. Мемлекет басшысы бүгін Мәскеуде Ресей президентімен келіссөз жүргізеді. Сондай-ақ екі елдің басшысы өңіраралық ынтымақтастық форумының жұмысына бейне байланыс режимінде қатысады. Қазан айында Қазақстан мен Ресейдің дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына 30 жыл толды. Былтыр екі ел арасындағы сауда-саттық 30%-ға өсіп, 24 миллиард долларды құраған. Биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша алыс беріс 5%-ға өсті, 18 миллиардтан асып отыр. Наталья Годунова жоғары аудиторлық палатаның төрағасы болып тағайындалды. Бұл туралы президент жарлығы Ақорданың сайтында жарияланды. 50 жастағы Годунова 2018 жылдан бері есеп комитетінің төрағасы қызметін атқарған еді. Бюджеттің атқарылуын бақылайтын орган мемлекет басшысының тапсырмасымен жоғары аудиторлық палата болып қайта құрылған болатын. Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен оның төрағалығына Годунова қайта тағайындалып отыр. Екібастұзда жылу электр орталығында болған апаттан кейін мемлекет басшысы үкіметке бір қатар тапсырма берді. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы әлеуметтік желдегі парақшасында хабарлады. Онда мемлекет басшысы премьер-министр Әлихан Смайыловқа еліміздің қалаларындағы проблема жиі туындайтын энергетикалық активтерді мемлекет меншігіне қайтару мәселесін қарастыруды тапсырды. Себебі аталмыш активтерді сапасыз басқару салдарынан жылу электр станциялары апатқа жиі ұшырап, тұтынушыларды электр қуатымен үздіксіз қамтамасыз алмай отыр деп жазылған. Айтуынша, Екібастұзда жылу берудің тоқтап қалғанына президент алаңдаушылық білдіріп отыр. Тұрғындарға тиісті көмек беріледі. Мемлекет басшысының пікірінше, азаматтардың тұрмыс тіршілігіне қиындық тудыруға және олардың құқығын аяқ асты етуге жол беруге болмайды. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке Екібастұздағы жағдайды қалыпқа келтіріп, апатқа жол берген адамдарды жауапқа тарту жөнінде тапсырма берді делінген хабарламада. Екібастұзда жылу электр орталығындағы апатқа байланысты техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Қазір жағдай біршама жақсарып келеді. Жылудан ажыратылған көп қабатты 130 үйдің 110-ы қайта қосылды. Мамандар дәл осы уақытта 20 үй мен 5 әлеуметтік нысанда қатып қалған құбырларды жөндеп жатыр. Оқиға орнынан Болат Аманбаевтың материалын ұсынамыз. Кеше кешкісін апатты жою бригадалары күшейтілді. Өңірдегі ірі кәсіпорындар инженерлік және сантехник мамандарды жіберді. Шаһарда 370 шақырым жылу құбырлары тартылған. Аяз күшейген сайын жарыла береді. Жылу магистралінің бойында осындай 23 жерден ақау табылды. Түннің бір уағына дейін құбырдағы кем-кетік түгел жөнделді. Бірақ бәрі ұсақ ақаулар. Там-тұмдап емес, тонналап су кетіп жатқан түсін табу оңайға соқпай тұр. Алайда Астанадан көмекке келген мамандармен ақылдаса келе желідегі ең күрделі тұстар анықталды. Енді қазу жұмыстары қаланың нақ ортасында жүріп жатыр. Қазір осы аумақты әр жерден қазғылап су қай тұстан кетіп жатқанын анықтап көреміз. Бұл магистральдің өте күрделі торабы. Судан құрғатып алған соң жөндеу жұмыстары басталады. Дәл осы жобалағанымыздай бола қалса жағдай жақсарар еді. Жылу орталығында іске қосылған резервтік қазандықтар жылуды қажетінше беріп тұр. Бірақ желіде қысымды аса күшейтуге болмайды. Нақты айтқанда қаладағы барлық нысандарға құбыр қатып қалмайтындай деңгейде ғана жылу барып тұр. Түнде жатқанда жылу болды да, таңертең оянсам жасып суық еді. Ойлаймын немене болды деп, батарея ұстасам жай ғана жылы, жай ұстасам суып келе жатыр. Жылу электр орталығы апатты жағдайда деп жаз бойы айтылды. Қала тұрғындары тегіз біледі оны. Енді міне алғашқы аяз келісімен үлкен апат болды. Қала қатып жатыр, тоңдық. Шынымен де қыс басталмай жатып, тұтас қаланы жылумен қамтып отырған алып нысанның жұмысы неге тоқтады? Кінә кімде, кінәрат неден? Дәл көз алдында монополистің стратегиялық нысанды мемлекет меншігіне өткізем деуі неліктен? Өзі келіп проверка жасаған кезде де айтып кетті, мына құбырлардың жағдайы өте нашар деп. Соны қазір нәтижесін көріп отырмыз ғой. Енді бұл жерде қазір мәселе кінәліні табу емес, кім неден болды деген. Тез арада орында, өйткені қазір осы тұрған уақытта 150 көп қабатты үйлер жылусыз отыр. 100-ден астам жеке үйлер жылусыз отыр. Ішінде арасында мектеп пен балабақшалар бар. Шаһардағы балаларды қолдау орталығы, жас ұрпақ үйі және психологиялық емдеу мекемесінен 76 бала шұғыл Павлодарға көшірілді. Егер жағдай тағы ушығатын болса, бірінші кезекте ауруханалардағы сырқаттарды облыс орталығына жеткізіледі. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.
Еліміздің бірнеше аймағында аяз күшейді. Солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстары мен Семей қаласында бірінші ауысым оқушылары қашықтан оқып жатыр. Ал Шығыс Қазақстанда соңғы 3 тәуліктен бері сары аяз сақылдап тұр. Сондықтан бүгін өңірдегі барлық аудан мен қала мектептерінде бірінші ауысымдағы сабақ онлайн режимге ауыстырылды. Колледждердің бірінші, екінші курс студенттері де қашықтан оқиды. Кешелі бері аймақта -33-35 градус аяз. Бірақ оған қарамастан жолға шығып далада қалған жүздеген адам құтқарылды. Әсіресе Зайсан мен Тарбағатай ауданындағы төтенше жағдайлар қызметінің құтқарушылары дамыл тапқан жоқ. 2 күн бұрын Қаратал ауылының маңында 2 шопан адасып кетіп, құтқарушылар жедел қимылдап тауып алды. Кеше омбы Майқапшағай тас жолында жағармайы қатып қалған 16 жүк көлігі құтқарылды. Қызылорда облысында қатты жел тұрып, мектеп шатырын ұшырып әкетті. Оқыс оқиға Жалағаш кентіндегі нөмірі 201-ші мектеп лицейінде болған. Аудан әкімдігінің хабарлауынша зардап шеккен адамдар жоқ, ал мектептегі сабақ 3 күнге тоқтатылған. Әлем жаңалықтарымен жалғастырайық. Украина президенті Владимир Зеленский Ресей зымыран соққыларын қайта бастайтынын мәлімдеді. Ол елдің қорғаныс күштері мен азаматтарын шабуыл салдарына төтеп беруге дайын болуға үндеді. Бұған қоса Украина президентінің сөзінше осы апта өткен апталарға қарағанда қиын болмақ, себебі елдің энергетикалық инфрақұрылымын толық қалыпқа келтіру мүмкін болмай жатыр. Өткен аптада ел тарихында тұңғыш рет тұтастай жарықсыз қалды. 3 жыл бойғы ковидтік шектеулерден әбден қажған қытайлықтар бірнеше күн бойы шеру өткізіп жатыр. Олар ұлттық әнұранды айтып, адамдарды бостандыққа шығарыңдар деп ұрандатқан. Тәртіп сақшылары наразы топты күшпен таратты. Шанхайда жүздеген демонстрант полициямен қақтығысты. Ал Бейжіңде бүгін халық таң атпай жатып тағы көшеге шықты. Олар наразылық акциясын тоқтатпауға бел буған. Сол жаңалықтарымызды Telegram каналымыздан оқыңыздар. Ұлттық арнамен байланыста болыңыз.